Егер де өткен өміріңе байланысты өзіңді елден төмен санап жүрген болсаң, осы уақытқа дейін, елдің сенен бір жері артық сияқты сен өзіңді біреуден кем санап жүрсең, осы видеоның соңына дейін көр. Сен ешкімнен де кем емессің. Сенен де хуже болып жатқан адамдар бар негізінде, бірақ оны білдірмейді. Мысалға былай, мектепте оқып жүрген кезде жақсы оқымауың мүмкін, мектепте сені бәрі жақсы қабылдамаған болуы мүмкін. Мен өзімнің басымнан өткізген адам ретінде айтып отырмын. Мен 4 мектеп ауыстырғанмын. Мені барлық жерде бәрі құшақ жайып қарсы алды деп айта алмаймын. Тем более соңғы жоғары класстарда көшіп қонған кезімізде келген мектебім маған өте ауыр болды. Ол орта мені қабылдаған жоқ. Мен де оларды қабылдай алған жоқпын. Сол менің келешектегі алдағы өміріме влиять етті. Біраз уақытқа шейін сол маған әсерін тигізді деп ойлаймын. Сол орта маған, солардың көрсеткен негативі. Бірақтан да уақыт өте келе, ақыл сана тоқтатқан жағдайда, мен өзімнің өмірімді өзімнің қолыма ала білген адам ретінде айтып отырмын сіздерге. Ешқашанда кеш емес, кеш деп ойлама. Өмір өзімнің қолымда деп ойла. Таңдауды өзім жасайын бұл өмірде деп ойла. Менің өмірім, менің таңдауым, менің тағдырым, менің таңдауым деген нәрсені осыны осознанно түсініп алсаңыздар екен деймін да. Ешкім саған сызып берген жоқ. Сен өмір бойы осылай өтесің. Сен мектепте жақсы оқыған жоқсың, 2-мен оқыдың, 3-пен оқыдың. Сен жақсы өмірге лайықты емессің. Сен олай өмір сұрамайсың, сен былай сұрамайсың деген сияқты ойлар болса, егер де оны сразу жоққа шығарып таста. Ондай ой бар болса, қазір сенің басыңда, бір бұрышында тұрған болса да, оған орын берме. Өйткені сен оған лайықты емессің. Ол сол жерде болған жағдайға, сол мектепте оқыған ортаңның саған негізі сіңірген ойы. Ол сенің ойың емес. Ол сені біреу саған солай айтқан болуы мүмкін. Мысалы, сен төмен отбасынан шыққан болсаң, саған мұғалім солай айтқан болуы мүмкін. Сен өмір бойы осындай өтесің, сен өмір бойы мынандай өтесің, сен жақсы болмайсың, сен дамымайсың, сен адам болсаң мен мұрнымды кесіп берейін деп айтқан кездер болуы мүмкін да. Ол сенің тағдырыңды сызып айтып берген жоқ. Ол просто оның өзінің далбасасы, Ол сенің өміріңді сызып берген жоқ. Соның мүлдем керісінше түрін, соған керісінше қарама-қарсы түрін өмір сүре аласың. Өмір сенің қолыңда. Таңдау өзіңнің қолыңда, жаным. Ешқашанда біреу маған өйстіп айтты екен деп соған сынып қалма. Өзіңе оны ішіңе тоқып алма. Жүрегіңе жақын алма ешқашанда. Біреудің сен туралы айтқан ойын өзіңе допускать етпе. Ешқашанда өзің туралы жаман ойлауға мүмкіндік берме. Өзің туралы ешқашанда жаман нәрсе ойлама, жаман нәрсе айтпа. Өйткені өзіңде өзің ғана барсың. Өзіңді идеальныймын, мен кереметпін деп есепте. Осылай жасаңыздар, сау болыңыздар.